So, hello everyone. We are at Atajurt continuing our video appeal, video testimonies with the relatives of victims of the current Chinese policies in China's northwestern Xinjiang region. So right now we're going to talk with Aydın Agimolda, who's going to talk about three of his relatives and one in-law who have been apparently sentenced. So I will let him talk about the situation first, and then I will translate or convey this in English. Менің аты жөнім Aydın Agimolda. Қазақстан Республикасының азаматымын. Туылған жерім Қытай Шинжаң Уйғыр автономды район Жаңа ауданы Тақия қалашығы Ақши майданы. Бүгін видео арыз беру себебім ағам Естай Агимолда 1978 жылы 10 айдың 10-ы туылған. Бұл кісіні еш себепсіз өткен жылы, яғни 2018 августте лагерге алып кеткен. Сонымен 2019 июнь айында бұл кісіні 14 жылға еш себепсіз 14 жылға соттап жүрген. Ағам, бұл кісі де ағам болады, аты жөні Амангелді Агимолда. Бұл кісінің туылған жерде Жаңа ауданы Тақия қалашығы Ақши майданы. Бұл кісі де 2018 августте еш себепсіз концлагерға ұстап кеткен. 2019 июнь айында 13 жылға еш себепсіз 13 жылға соттап жүрген түрмеге. Әпкем Амангул Агимолда. Бұл кісі де өзіміздің ауылдасымыз, менің туған апайым. Бұл кісіні де 2018 август айында лагерге алып кеткен. 2019 июнь айында еш себепсіз бұл кісіні де 11 жылға соттап жүрген. Жеңгем Рыскүл Қазтай, яғни Естай Агимолданың жұбайы. Бұл кісіні де бірге 2018 август айында лагерге алып кеткен. 2019 июнь айында бұл кісіні 12 жылға еш себепсіз соттап жүрген. Бүгін видео арыз беру себебім осы кісілерді тез арада осы түрмеден босап бостандыққа шығуына осы біріккен ұлттар мемлекетінің ұлттар ұйымының адам құқығын қорғау комитетінің көмектесіп осы кісілерді тез арада босап шығуына көмектессе, және Қытай үкіметінен еш себепсіз, еш кінәсіз осы 4 кісіні түрмеге отырғызғанына наразылық білдіремін, және осы кісілерді тез арада босатуын талап етемін. So, Aydın Agimolda is here to talk about three of his siblings and one in-law. So, one of the people that all of them basically were detained in around August of last year and taken to camp, and then they were all sentenced and given lengthy prison sentences, starting from 10 years, between 10 and 14 years, 11 and 14 years actually, in just 2 months ago in June. So one of the people he wants to talk about is Amangul Agimolda. So she's a nurse and she's been sentenced to 11 years in June, allegedly. Another person he wants to talk about is his brother Amangelde Agimolda. So he worked for the police. He was allegedly sentenced after being taken to camp last year. He was allegedly sentenced to 13 years, again in June, 2 months ago. Then his other brother, Estai Agimolda. He was allegedly sentenced in June of this year to 14 years after spending time in camp, and also his Tai's wife, so his Aydın's sister-in-law, Rıskul Kastay, was a housewife. She was sentenced allegedly to 12 years in the June of this year.
So he is asking for help from international organizations, again, from the Kazakh government and from the Chinese government, for these people to basically to be freed and to released from prison, because according to them, they did not do anything wrong. According to him, they did not do anything wrong, and as such should be freed. Еще что-нибудь есть? Нет, Болды. Спасибо.